Сәуірдің 24-нен бастап Қорғас шекара маңы ынтымақтастығы халықаралық орталығы қайта ашылады. Сөйтіп, 3 жыл бұрын эпидахуалдың күрделенуіне байланысты тоқтатылған сауда-саттық қайта жанданады. Соған сәйкес базаршы қауымға мынандай талап қойылып отыр. Енді әрбір отандасымыз айына бір рет шекаралы аймаққа барып, кеден салығынсыз зат сатып ала алады. Оның салмағы 31 келіден аспауы тиіс. Ал велосипед сияқты бөлінбейтін жүк болса 36 килограммға дейін өткізе алады. Алайда оның артылған әрбір келісіне 4 евроға дейін қосымша құн төлейді. Бір айда бірнеше рет қатынайтындар тауар құнының 30% төлеуі тиіс.